Армыстар, қадырменді теледер көрмендері, бірін студия бағдарламасын назарларыңызға ұсынамыз. Елімізде мемлекет пен жұмыс берушінің ортақ жауапкершілігін енгізделген міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі енгізілген болатын. Жүйе жұмысындағы өзгерістер, жоспарлар жайында ақпарат беруге әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры Павлодар облысы бойынша филиалының директоры Шайымбетов Жангелді Мырзагелді бүгін студиямызда. Сәлеметсіз, студиямызға қош келдіңіз. Енді медициналық сақтандыру реформасының тиімділігі неде? Әңгімемізді осы мәселе. Қайырлы күн, құрметті Павлодар өңірінің тұрғындары, құрметті теле көрермендер. Жалпы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры не үшін құрылғанын атап айтқым келеді. Бұл реформаны бастамас бұрын қазіргі таңда жалпыға бірдей қол жетімді медициналық көмекті көрсету, сонымен қатар осы медицина саласын қаржыландыруды ұғайту, соның арқасында жалпы бүкіл қазақстандықтардың осы қол жетінді медициналық көмекті алуын көзделген болатын. Негізгі 2020 жылдан бері осы әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры қазір істеп келе жатыр. Осы жалпы қаржыландыру тоқталатын болса, әлеуметтік медициналық сақтандыру басталмас бұрын жалпы Павлодар облысында денсаулық сақтауды қаржыландыру 48 миллиард болған болатын 2019 жылы. Қазіргі таңда 2023 жылды қазір қорытындылап жатыр, 93 миллиардтан астам болып өзгерді. Яғни бұл қаржыландырудың көзі 2,5 есеге ұлғайды. Соның есесінде қазіргі таңда бізде халықтың жекелеген санаты сапалы медициналық көмекті алуға мүмкіндік алып отыр. Жалпы осында жаңағы мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру пакетіне қандай қызмет түрлері жатады? Жалпы қазіргі таңда екі пакет бар бізде. Ол тегін кепілдік берілген көлем жалпы, және екіншісі ол мәмс жүйесінде, яғни міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорында болған тұрғындарға арналған екі пакет. Бірінші пакетке ол қазіргі таңда бізде ол тұрғын ол сақтандырылған немесе сақтандырылғанға қарамайды, ол мемлекет кепілдік берілген көлемін, яғни алуға кодекс бойынша мүмкіндігі бар. Оның ішінде ол медсат авиация, сонымен қатар жедел жәрдем қызметі, сонымен қатар бізде шұғыл көмек алуға байланысты ауруханаға жатқызу. Ол кезде қазіргі таңда жедел жәрдеммен жату мүмкін, немесе өздері ауруханаға бару арқылы осы қызметтерді алуға мүмкіншілік бар. Екінші пакет ол өзінің мәмс жүйесі дейміз, яғни міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорында яғни сақтандырылған статусын ие болған жағдайда тұрғындар осы мәмс жүйесінің ішіндегі пакеттерді алады. Ол пакеттің ішінде ол амбулаторлық емханалық қызмет, оңалту қызметі, стационарлық қызмет. Стационарлық қызметтің өзі ол жоспарлы және де ол жоғары технологиялық қызметтерді алуға мүмкіндігі бар. Сонымен қатар бұл жерде тар буынды мамандарының консультациясы және де диагностикалық қызметтер, лабораториялық қызметтер. Диагностиканың қызметтердің өзінде қазіргі таңда қымбат тұратын және қызметтер бар. Ол КТ-ға түсіру, МРТ-ға түсіруге және де жолдама арқылы кез келген осы анализдерді тапсыруға болады. Ең қорытындылай келе, бұл жерде қазіргі таңда облысымызда емханалық қызметте және де стационарлық қызметте ауруханаларды дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету, осының барлығы осы пакеттің ішінде кіреді. Жалпы және өзіңіз айтып кеткен мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру қорындағы жаңағы екінші пакет бойынша, яғни бұл жерде мысалы егер адам биыл бір жыл бойы, мысалы осы 2023 жылы осы әлеуметтік медициналық сақтандыру қорында ешқандай жүгінбесе, ол келесі жылы жүгінгенде мынау жоғалып кетмей, ондай деген халық аузында сөздер бар ғой. Мысалы мен биыл медициналық сақтандыру қорында жүгінбедім, келесі жыл болсам ол сол қала ма деген сияқты.
Ол өте орынды сұрақ, жалпы әрбір мемлекеттің өзінің сақтандыру, медициналық сақтандыру қорының бір ерекшелігі бар. Біздің мемлекетте ол кумуляцияға жатылмайды, яғни ол жинақталмайды. Егер де қазіргі таңда кез келген бір сақтандырылған науқасқа көмек керек болатын болса, бүкіл пакетке қарамаса, оның яғни қаражат көлеміне қарамастан, біз яғни ол осы науқастың еміне жұмсалады. Енді кезекте яғни бізде ақша қаражат қоры ол ұлттық банкта сақталады, және де ол жиналған қаражаттың көлемі медициналық ұйымдардың яғни осы медициналық қызметтерді жасау үшін, жалпы оның ішінде дәрігерлердің несі жалақысы бар, жалпы медициналық ұйымдардың дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету, осы әрі қарай операцияларға қажетті заттарды алу, медициналық заттарды алу, онысының бәрі сол қаражаттың ішінде кіреді. Яғни бізде, біздің мемлекетіміздегі қазіргі жүйе, ол кумуляцияға жатпайды, ақша сақталмайды. Енді бұл жерде тұрғындарда сұрақ болуы мүмкін, яғни ол тұрғын 2023 жылы қазір ғатанда сақтандырылмаған болды. Осы 90 айынан бастап сақтандырылу мәртебесін алуға байланысты. Яғни бұл жерде, егер де тұрғын сақтандырылмаған болса, осы 90 айынан бастап бір жыл алдын ала төлейтін болса, ол кезде ол тек қана алдын ала төлейді. Яғни алдыңғы өткен шақтағы жарналар төленбейді. Жалпы осы мемлекет әлеуметтік сақтандыру бойынша, егер де азаматтарымыз шетелге шығып жағдай болатын болса, ол жерде осы біздің сақтандыру қоры жұмыс істейді ме? Енді қазіргі таңда жаңа айтып отырмын, әрбір мемлекеттің өзінің ерекшелігі бар. Шетелге шығатын кезде ол жаңа шетелге қанша күнге барды соған байланысты, сол елдің өзінің жаңағы жүйесіне ену керек. Ал бізде қазіргі таңда бізде Евразиялық экономикалық одақ бар, 5 мемлекет бойынша, 5 мемлекет арасындағы осы тұрғындарға өзінің бір ерекшелігі бар, яғни осы азаматтар біздің бір-біріміздің жүйемізге ыңғайласа. Биылғы жылы қандай жаңашылықтар болды? Енді жыл көлемінде осы медициналық сақтандыру несі болды ғой, жаңашылықтар бар ма? Жалпы енді цифраға тоқталатын болсақ, жаңа айтып отырым, бізде денсаулық сақтау саласын Павлодар облысы бойынша 2019 жылы 42,5 миллиард болды. Қазіргі таңда қаржыландыру 2,5 есеге ұлғайды, 93 миллиардтан жоғарыға асты. Енді осы қаржыландыру арқасында қазіргі таңда бізде яғни медициналық қызметтің түрлері мәмс жүйесі келмей тұрып, жаңағы МРТ, КТ-ға түсіру, ол ақылы болды. Және де сонымен қатар көптеген осы анализдердің тапсырудың өзі бар ақылы түрде болды. Қазіргі таңда осы жүйенің қаржыландырудың ұлғаюына байланысты, біз жоғары технологиялық операциялар үшін, және де диагностикалық осы зерттеулерді де біз осы мәмс жүйесі арқылы қаржыландырып отырмыз. Яғни бұрында ауыртпашылық түспейді дейсіз ғой, бәрі осы медициналық сақтандыру жүйесіне байланысты. Иә, медициналық сақтандыру жүйесіне байланысты, мысалға айтуға болады, қазір тұрғындардың осы денсаулық сақтау жүйесіне жұмсау қаражаты 5-8% төмендегенін көрсетеді. Қалта шығындары. Жалпы осы медициналық көмек шеңберінде көрсетілетін қызметтер тізімін атап бере аласыз ба? Жалпы бұл емханадан басталады, яғни ол дәрігерлік, амбулаториялық дәрігерге, аймақтық дәрігерге қаралу, тар буынды мамандарға қаралу, жалпы осы тар буынды бейінді мамандардан әрі қарай жоғары технологиялық жаңағы жоспарлы операцияларға жолдау, сонымен қатар диспансерлық есепте тұрған науқастарды динамикалық бақылау, және де бұл жерде стоматологиялық қызметтер де кіреді. Сонымен қатар осы қазіргі таңда жасалынып жатқан мәмс жүйесі бойынша ол аңсаған сәби бағдарламасы арқылы балалы бола алмай жүрген бізде жұптар бар, осы жұптарға арнап
бізде ансаған сәбей бағдарламасы бар. 3 жылдың көлемінде бізде әр жылда 600-700 квота бөлініп жатыр. Осы жас семьяларға, яғни оларға біз осы мәмс жүйесі арқылы, яғни эко дейміз ба, соның квотасын төленеді. Оның өзі қаржыландыруын өзі 1 миллионнан асады. Сонымен қатар ол жер... Бұл жерге жаңағы өзіңіз айтып көрсеңіз, аңсаған сәбей бағдарламасы бойынша осы тек қана Павлодар облысына тұрғындар ма, жоқ әлде бүкіл республика бойынша? Жалпы әрбір республика бойынша бұл жүріп жатыр. Біздің облысымызда жыл сайын 650-дей квота бөлінеді. Соның бәрін осы мәмс жүйесі арқылы біз төлеп отырмыз. Осы сіздерге келіп жүгінуге болады ма? Мысалы осындай әрбір көріп отырған көрермендерімізге болса? Жалпы бұл жерде біз қаржыландыруды береміз. Бұл әрі қарай денсаулық сақтау басқармасы арқылы, яғни олар кезекке тұрады. Сөйтіп кезекке тұрып, очередьтарын алады. Сол кезектілікке сәйкес біз барлығын қаржыландырып отырмыз. Егер де осы аңсаған сәби бойынша, яғни ол денсаулық сақтау ұйымынан, жалпы басқармадан кедергілері болып жатса, қабылдамай жатса, ол кезде біздің фондқа хабарласуына болады. Жалпы енді белгілі бір қызметшін жаңа өзіңіз айтып кеткен мемлекеттік сақтандыруға байланысты қанша пайыздық несін жинайды? Енді бізде жаңағы қаржыландырудың, сіз айтып тұрсыз ғой да, бұл жерде мәмс жүйесінде енді бізде облысымызда 93 миллиард болса қаржыландыру осы жылы, соның 38 миллиарды мәмс жүйесі арқылы жасалды. Жеңілдік санатына кіретін азаматтар бар ма бұл жерде? Енді облысымызда қазіргі таңда 750 мың статистикалық деректерге сәйкес халық бар облыста. Соның қазіргі таңда 86-7% сақтандырылған азаматтар қатарына кіреді. Сол сақтандырылған азаматтардың ішінде 404 мың халық ол 15 категорияға кіреді. Яғни осы категориядағы тұрғындарға мемлекет төлейді өзінің жарнасын. Ол 15 категорияның ішінде балалар кіреді, 18 жасқа дейін толмағандар, және де зейнеткерлер кіреді, студенттер кіреді, және бұл жерде мүгедектер кіреді, бірінші, екінші, үшінші топта, және де жұмыссыз бізде тұрғындар, яғни олар еңбек жарамсыз, өздері кезектілікте тұрса еңбекке жарамады, соған байланысты солар кіреді. Және де бұл жерде кіреді бірінші топ мүгедегі үйінде болса, соған қараушы күтімшілер де кіреді. Яғни осы категорияға осы тұрғындар кіреді. Жалпы бұл жерде қазір кезде Павлодар облысының сақтандыру қорына және аударылды деп отырмыз ғой, қанша қор аударылды. Бұл жерде мысалға әрбір және өзіңіз айтып кеткен категорияларға байланысты, мысалға аз қамтамасыз етілген отбасыларға, жаңағы көпбалалы аналарға деп отырмыз. Жалпы бұл жерде осы медициналық сақтандыру қорында мысалға өзіміздің және өзіңіз хабарымыздың басында айта кеттік қой, егер де мысалға жыл бойы төлемей, биыл осылай келесі жылға төлейтін жағдайлар нелер болатын болса, бұл жерде бір жарналық бір белгілі мөлшерлері бар ма? Жоқ әлде қанша, мысалға мен келесі жылға, мен жыл бойына төлеп қойғым келеді, 1 миллион ба, 2 миллион ба, 500 ба, 200 ба, мен білмеймін оны қанша. Жеке азаматтар, мысалы жұмыс берушілерге емес, жұмыстан емес, өзі жеке өз басын, мысалы ол жеке кәсіпкер болады, жеке шаруа қожалығы ма деп айтайық, немесе әлгі бизнесмен ба, немесе алдағы уақытта өзінің болашағын, келешекте жаңа өзіңіз айтып кеткендей осы әлеуметтік медициналық сақтандыру пакетіне кіргім келеді, мен осы пакеттерді алғым келеді, және оның ішінде қандай пакеттердің айырмашылықтары бар? Жалпы бұл жерде дұрыс айтасыз, бізде қазіргі таңда жұмыс берушілер және жұмыс берушілер 3% өзі, мына жалдамалы жұмысшылардың айлығынан 2% ұсталынады. Ал енді дербес төлеушілер деген бар бізде, ең төменгі айлықтың, яғни 5%. Енді 2024 жылға айтатын болсақ, ол 4250 теңгені құрайды. Ал егер қазіргі таңда, яғни 90 айында төлейтін болса, ол 3500 теңге. Яғни қазіргі таңда 90 айында төлеген ыңғайырақ болады. Келесі жылы МРП-ның айлық көрсеткен өсуіне байланысты ол да өседі. Ал жеке кәсіпкерлер болса, олар 1-4 еселенген, яғни осы жаңағы айлық көрсеткіштің төменгі пайызының 5%-ның 1-4 еселенген ақысын төлейді. Жалпы осы жерде елді мекендер өзіне жұмыспен қамтылған азаматтар үшін мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі қолжетімді ме? Ауылдық тұрғындар. Ауылдық жерлерде тұрғандар.
Енді бұл бізде... Біз жаңа енді қаланы айтып отырмыз ғой. Ауылдық тұрғындарды да бізде ерекше бақылауда. Яғни қазіргі таңда мемлекетімізде мынау ауылдық денсаулық саласын жаңғырту бағдарламасы жүргізіп жатыр. Яғни амбулатория, басқалар салынып жатыр. Ал бізде біз яғни фонд тарапынан, яғни бізде жылжымалы медициналық пункттар бар. Яғни осы ауылдардағы жергілікті түкпір ауылдарға барып, осы бейінді мамандардың барлығы облыс орталығынан құрастырылады. Сол арқылы сол ауылдық елді мекендері тұрғындарды тексереді. Яғни жыл сайын бұл болып жатыр. Биылдың өзінде де болды, келер жылда да болады. Яғни бізде қазіргі таңда 5 осы кешен бар. Яғни әрбір бізде облысымыз бойынша 10 аудан болса, 10 ауданның әрқайсысы бір үлкен ірі ауруханаларға және де емханаларға бұл бекітілген. Енді кезекте бізде аудандарды, әр бір ауданда бізде яғни ауруханамыз бар, аудандық аурухана, сонымен қатар аудандық емханамыз бар. Сол аудандық аурухана емханаға тиісті, өзінің және де медпункттары бар, дәрігерлік амбулатория бар, фабтары бар. Сол жердегі дәрігерлердің барлығы, яғни қаладағы тұрып, қала тұрғындары қандай қызмет алады, сол қызметтерді ауыл тұрғындары да алады. Енді кезекте бұл жерде яғни жолдама арқылы ол тұрғынға ол көрсеткіш бар ма? Көрсеткіш болса, ол яғни медициналық ұйым міндетті түрде ол тұрғынға жаңа жолдама беруге міндетті. Жалпы бұл жерде мынау хабарымызды түйіндей келе, жаңа хабарымыздың басында да айттық, мысалғы медициналық сақтандыру жаңағы сақтандыру несіне, пакетіне, мысалы қымбат дәрілер, жаңағы емдер. Егер де мысалы осы тұрғындар, Павлодар қаласының тұрғыны мысалы өзінің қажетті дәрі дәрмектер жаңағы ауруханаға бармасын, поликлиникаға бармасын, мұндай дәрі дәрмектер жоқ деп көптеген сылтаулар айтылады. Мысалы мен мұндай дәрі жоқ, бізде бұл қымбат, сіз өзіңіз сатып алуыңыз керек. Бұл жерде ол медициналық сақтандыру несіне төлеп отырмын деп әңгіме айтқан күннің өзінде де бізде ондай дәрі жоқ. Сол кезде қандай жағдай болады? Өте орынды сұрақ. Енді халық тарапынан қазіргі таңда бізде дәрі дәрмектің мыңдаған түрі бар. Бірақ та біз яғни біздің мемлекетіміз құқықтық мемлекет болғасын, яғни денсаулық сақтау министрлігінің спецінші бұйрығымен жұмыс жасаймыз. Яғни осыған сәйкес дәрі дәрмектің барлығы осы бұйрықта болса, медициналық ұйымдарда осы дәрі дәрмектің құрамының ішінен береді. Міндетті. Егер де сол көлемін бермеген жағдайда, ол тұрғындар, яғни медфарм комитетке немесе біздің фондқа хабарласу арқылы біз оны шешіп беруге тырысамыз. Жангелді мырза келді. Жалпы хабарымызды түйіндей келе, биылғы жылы қорытындыласақ, не айтар едіңіз? Жалпы осы жылды қорытындылайтын болсақ, бізде әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры қазіргі таңда Павлодар облысында бойынша 74 осы медициналық ұйыммен жұмыс жасап жатыр. Яғни оның жалпы халықтан сұрайтыны ол жеке клиника, мемлекеттік клиника деп қарамаймыз, бірақ та қазіргі таңда бізде 62% жеке клиникалары ол істеп жатыр. Яғни біз ең бірінші кезекте осы облыстағы медициналық қызметтің сапасын бақылаймыз және де осы медициналық ұйымдарды қаржыландырумен айналысамыз. Енді жаңа баяндамамда айтқанымдай облыс бойынша қаржыландыру жыл сайын ұлғайып жатыр. Енді халық тарапынан осы сапа бойынша сұрақтары болса, біздің фондтың яғни сайтынан немесе қолдау 24/7 қосымшасы арқылы хабарлап айтуларына болады. Біз осы жаңағы медициналық ұйымдардың жаңа сапалы медициналық қызмет көрсету бойынша ары қарай ол жұмыс жасаймыз және де ол жұмысты оң жолға қоюға тырысамыз. Жақсы, рахмет. Бүгін студиямызға келіп осындай тұшымды ақпарат бергеніңізге көптен көп рахмет. Алдағы уақытта да келесі жылда үлкен жетістіктерге, үлкен табыстарға жетеді деген ниеттеміз. Құрметті көрермендер, осымен біздің хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.